Қадірлі көрермен, ұлттық арна өздеріңізге кезекті тарихи туындыны ұсынбақ. 7-8 қаңтарда сағат 20:00-де Әлкей ғұлама ғұмыр атты телехикая жарыққа шығады. Туындыда Әлкей Марғұланның рөлін сомдайтын актер, режиссер, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Мұрат Ахманов ағамыз бен қалың көпшілік көрерменге Қаныш Сәтбаевтың жас кезіндегі образымен танылған актер, әнші Әсет Есжан бүгін бізде қонақта. Ассаламу алейкум. Қош келдіңіздер. Қош көрдік, қош көрдік. Енді Ақжолтай жаңалықты көпшілік көрерменге жеткізіп жатырмыз. Құрметті Мұрат аға, енді Қазақтың аса ірі ғалымдарының бірі де бірегейі Әлкей Марғұланның рөлін ойнап шықтыңыз. Бұл рөл, бұл образ сіз үшін несімен қымбат? Бұл рөлге осы жаз айында осы түсірілім уақытына 3 күн қалған кезде маған хабарласып осы рөлге өткендігімді айтты. Өте шұғыл түрде жолға шығуға керек болды. Сол уақыттарда Әлекеңнің алдын ала білетін тарих мағлұматтарымыз бойынша ары қарай тағы да іздену процестері дейді ғой, сол түсірілім барысында болды. Әлекеңдей үлкен ғұлама, ғалымның жан жақтылығы, оқысының еңбекқорлығы, оқысының қайсарлығы, батылдығы, басынан кешкен өмір тарихы барлығы өте күрделі образ. Сондықтан да бұндай үлкен басты рөлге түсуге мен бірден келістім, бірден өте үлкен қызығушылық болды. Енді мүмкіндігінше барымды салдым. Түсірілім уақыты өте тар болды, бірақ соған қарамасам да көп адамдар жаңағы өте қажырлы еңбек жасадық деп есептеймін. Өйткені сонау Қарағандыдағы жаңағы Биғазы Дәндібай мәдениетінің несіндегі тура сол кездегі ертедегі сақтардың қорымына тура сол жерге барып түсуге тура келді. Натура дейді ғой, таза табиғаттың үстінде болдық. Түсірілімнің қиындығы да болды, қызықтығы да болды. Өйткені қызық болатын себебі тура сол кісілер өздері аяқ басып зерттеп сол жерде тұрған үйлерінде, жүрген жерлерінде болдық. Сол атмосфераға кіруге, образға енуге көп көмегін берді деп есептеймін. Сондықтан да бұл қойылымға түскеніме қуаныштымын. Үлкен ғұламаның рөліне ойнау бізге енді үлкен зор бақыт деп есептеймін. Дәл осы Әлкей ғұлама ғұмыр телехикаясының ішінде Қаныш Сәтбаевтың да образы бар. Аса үлкен екі ірі ғалымның достығы, қарым-қатынасы бұл телехикаяда әсет қалай көрсетілген? Жалпы осыдан бір жыл бұрын Қаныш Қазын атты телехикаяда Қаныш атамыздың рөлін сомдаған. Биылда да жаңа Мұрат ағамызға хабарласқан сияқты маған да хабарласып, жалпы ұлттық арнаның төл туындылары болғаннан кейін Қаныш атамыздың образын өзгертпейік, өзіңіз қайтадан түссеңіз дегеннен кейін шынымды айтсам қуандым. Өйткені ондай ірі тұлға болып халыққа танылып сол бет әлпетте қалу кез келген бір актердің арманы шығар деп ойлаймын. Сондықтан келісім бердім, сценарийді оқып шығайын дедім бірінші кезекте. Маған жалпы сценарий ұнады. Енді барлық ол кісінің бір 4 серияға бүкіл Әлкей Марғұланның өмірін қамту ол мүмкін емес дүние. Сондықтан кезек-кезек бір өмір кезеңдерін берген екен. Және бұл кісілердің туысқандықта қарым қатынастары бар ғой негізінде. Әлкей жаңа Қаныштың ағасының қызын Әлкейдің алатындығы, және жалпы Әлкейдің осы үлкен жолға қадам басуына Қаныштың түрткі болатындығы соның бәрі көрсетілген. Жұрттың көп біле бермейтін бір қырлар ғой өмірдегі. Жалпы Әлкейдің бәрін тастап қолын бір сілтеп мына кеңес үкіметінің сол кездегі озбырлығына шыдай алмай мен бәрін тастаймын, кетемін, далаға барамын деген кезде сабыр ет, біз осындай бірлікте жұмыс жасауымыз керек деп Әлкейді осы бағытқа бұрған негіз Қаныш. Сондай бір тұстары жақсы көрсетілген деп ойлаймын өз басым. Жақсы. Енді Әлкей Марғұлан орталық Қазақстан және шығыс Қазақстан аймағында ежелгі қола дәуірінде үлкен бір мәдениеттің ошағы болғанын дәлелдеген, сөйтіп бүкіл әлемдік қауымдастықты елең еткізгені тарихтан мәлім. Дәл осы оқиға телехикаяға негізгі арқау болып отыр. Солай ма аға? Солай, дұрыс. Өйткені бұл кезеңдерде мына ұлтты рухты басу мына кеңес өкіметінің негізгі міндеті болған секілді.
Kazak'tın ziyalılarının barlığın 37-38 yıldar ata bastağın kezinde 32 yıldık açtık bar. Sol gözlerde jaña Muhtar Әуезовтин кимди Алекеңди Москвага окууга үгүттөбү, сосын Қаныш Сәтбаевтин Алекең Едиге тууралуу дастан жазып, сонун ерлиги тууралуу жазганда үлкөн сынга ушурап, халык жау катарына издестирүүгө салганда кууга ушураган кезинде археология менен айналышып кетүүнө себепкер болгон Қаныш Сәтбаев. Осы кезеңдерди бастан эч бир сынбастан, кайрылмастан кайсарлыгы менен үлкөн эмгек эткен үлкөн тулгаларды дарттуу осындай казыркы жаштарга үлгү ретинде көрсөтүү үлкөн кол калган максатка жетүү осы үлкөн тарыхты козгоо осы арнанын максаты өтө дурус деп эсептейм. Дәл осы телехикаяны жарыкка чыгарган чыгармачылык курам тууралуу айтып өтсөк, режиссер, актер, сценарист, жалпы актерлук курам жайында. Энди Жасулан Пошанов режиссеру, сценаристтер жаңагы бираз адамдар болду, бирок сценарий өтө жаксы сәтті жазылды деп режиссердин айтканы бар бәрімізге. Сондуктан бундагы мен айткам Қазақ фильмдерінде, осы сериалдарда көбінде негіз болып алып отыратын адамзатқа үлгі болып отыратын әдебиетте де осы өнерде де ең басқа мақсат алып отыратын махаббат қой. Бұнда махаббат бар ма деп едім, бар деді. Анаға деген махаббат. Әлкейдің анасына деген махаббаты. 32 жылдары аштықта қайтыс болған шешесінің зиратын таба алмайды. Сонау бәленбай ғасыр бұрынғы сақтардың зиратын тауып, соның құпияларын ашқанда өз анасының зиратын таба алмайды. Бұл кісінің трагедиясы сол. Анаға деген махаббаты осы фильмде өте жақсы сценарий бойынша келтірілген. Енді үлкен әлкейдің еске алып отырып айтатын кезеңдерімен түсірілген сценарий бойынша өте жақсы. Қамтып, төрт серия болса да үлкен көбірек қамтыған. Қай жерлерде түсірілді дедіңіз? Жаңа Қарағандының несінде Беғазы Дәндібай мәдениеті дейді ғой, ол Қарағанды мен Семейде екі жерлерінде сол ерте сақ дәуіріндегі мәдениет қой. Жақсы, енді жалпы тағы да осы телехикаяны тамашалап отырған көрермен әлкей Марғұлан аса ірі көрнекті ғалымыз жайында қандай тың деректерді біле алады осы телехикаяны тамашалай отырып? Бұған дейін көпшілік арасында жиі айтыла бермеген. Ол кісінің енді жаңағы түрмеге түскені, азапты ғұмыр кешкені, сол көптеген нелерге, кедергілерге тап болуы, сол кездегі шавинистік көзқараспен біздің ұлттық нелерімізді басатын сәттері өте керемет бейнеленеді осы жерде. Өйткені Әлекең өмір бойы күрескені де сол болды ғой. 400-ге жуық дүниесі. Неге келген, дүниеге келген. Жалпы дейм де, мысалға осы Әлкей Марғұлан болсын, Қаныш Сәтбаев болсын, жалпы көрермен бұл кісілердің археолог ретінде ғана, ғалым ретінде ғана таниды. Жалпылама қазақ солай таниды негізі. А енді мысалға жаңағы Әлкейдің Ередіге дастанын жазғаны, оны сол кезде кеңес үкіметінің саясатына байланысты шығарылмай қалғаны, бірақ кейіннен Қаныштар оны мына сериалда көрсетіледі. Жақ ол керек емес, оны жазбай қояйық. Одан да сен мына археологиямен айналыс деп оны жаңа Алматыға алып келіп, ғылымдар үйінен жаңағы бөлме беріп қызмет істеткенмен, бірақ Қаныш Сәтбаевтың бір деректерінде бар, Ередіге дастанын парсы, араб тілдерінен тазартып, қазақы көрерменге түсінікті қылып аударған дегені бар да. Сонда бұлар жалпылама халыққа сөйтіп айтқанымен астыртын өздері сол жұмыстың бәрін істеген. Сонда бұл кісілер тек қана археологияға ғана емес, мәдениетке, Қаныш Сәтбаевтың тіпті Затаевичке 20 шақты қазақтың қалған дерін тауып берген еңбегі бар. Сондай-сондай тұстарын әуелі мен жақында ғана өзіміздің саламызға қатысты оқыдым. 1914 жылы Қаныш атамыз Біржан Сара спектакль қойылған екен Семей қаласында. Режиссерін білмеймін. Енді ол кезде Қазақ театры деген әлі дамымаған, 1926 ашылды ғой. Соған дейін кішігірім осындай театрлар болған кезде Семейде Қаныш атамыз Біржан Сара қойылымында 3 бірдей ма 4 бірдей кейіпкерді сомдаған екен, эпизодтық рөлдерді сомдаған. Бірде жаңағы киімін ауыстырып басқа адам болып шығып, енді адам аз ғой. Сондықтан бұл кісілердің тек қана ғылымға ғана емес, мәдениетке де сіңірген еңбегі орасан зор. Әлкей Марғұланның Шоқан туралы зерттеулері,
Onun Manas туралы зерттеулері осы фильмде айтылады. Жаңа архивте қаншама күндерін көз майын тауысып отырғаны. Сонда керемет мағлұматтар береді. Иә, қазақ халқының рухын асқақтатуға, айбынын асыруға бұл кісілердің арасында да қосқан үлесі зор екенін осы әңгімелеріңізден байқап аңғарып отырмыз. Осы сұхбаттың аясында енді тағы бір жақсы жаңалықты көпшілік көрермен қауымға жеткізсек, Қаныш қазына телехикаясының негізінде жинақталған Қаныш Сатпаев атамыз жайындағы фильм, толық метрлі фильм үлкен халықаралық кинофестивальде жүлдеге ие болды, иә? Бұл қандай кинофестиваль? Қай елде өтті? Осы жағын Әсет өзіңіз тарқатып айтып берсеңіз. Енді шыны керек бұл фильмді күтіп жүргеніме өзім бір жарым жыл болды. Телехикая шықты, ұлттық арнадан көрдік бәріміз. Бірақ сол кезде біз түсірілім кезінде бізге айтқан, бұдан фильмде жинақталады деп, кейбір кадрларды мынау сериалға, мынау фильмге деп түсіріп алған кездер болған. Енді ұзақ жөндеуден өтті деп мен естідім. Режиссермен тікелей Ерлан ағамен хабарда отырдым. Сол осы биыл Қаныш атамыздың туған күні бұйыртса, сәуір айының 12-сі күні. Соған туралып жасалып жатқан жұмыс шығар деп ойлаймын, толық метрлі фильмді кинотеатрға шығарамыз деп. Мен жақында ғана мен өзім көріп қалдым, мені белгілеп бір парақша салған екен. Сол жерде Аргентинада өткен Литератур ин Синема деген фестивальде үздік фильм атанды деп жаңағы хабарлама келіп, мен бірден Ерлан аға хабарлассам, бұлар фильмді дайындап қойып, прокатқа шықпай тұрып, сонда 2-3 фестивальге жіберген екен. Бұл оның алдында дағы бір фестивальге қатысып көрермен көз айымы деген бір дүниелер алған ба, жалпы шетелде бағаланып жатыр енді. Бұл жақсы үлкен қуаныш. Үлкен қуаныш енді. Бұйыртса осы биыл 23-тің басында үлкен экранға көрерменге жол тартатын шығар деген үмітіміз бар. Сәтті болсын. Енді телехикаяны біздің ұлттық арнаның көрермендері тамашалады. Телехикая мен мына толық метрлі фильмнің арасында бір сюжеттік линиясында ұқсастық бар ма, әлде мүлдем басқа тақырыптар қамтыла ма, қалай өзі? Мен жалпы толық метрлі фильмді көрмедім, бірақ естуімше жаңа дубляж жасадық қой біз барып орысша. Өйткені ұлттық арнаның талабы бойынша біз қазақша түстік. Қаныш орысымен де қазағымен де қазақша сөйлесті. Енді үлкен экранға оны шығара алмаймыз ғой, өйткені Қаныш атамыз екінші әйелі орыс болған, бұл кісі орыс тілін өте жетік меңгерген адам ғой, Томскіде оқыған деген сияқты. Сондықтан дубляж болды. Дубляждың кезінде мен қарап шықтым. Менің ойымша телехикая мен екеуінің желісі ұқсамайды бір-біріне. Оны ұқсату да мүмкін емес деп ойлаймын, өйткені 6 сағаттық дүниеден 1 жарым сағаттық фильмді линиясын үзбей жасау мүмкін емес. Сондықтан бұлар әртүрлі кезеңдерінен алып, бір Қаныш атамыздың көп ішкін біле бермейтін өмірдегі бір ғылым академиясына жаңағы директор болып келгенге дейінгі ол кісінің 10 жыл қарсақпайда өз қолымен ешқандай станок жоқ, бұлар бастағанда кәдімгі қолымен бұрғылап мыс бар ма жоқ па соны білу үшін қолмен станоктар жасағанда сол бір кезеңін көрсетілген фильмде де сол шығар деп ойлаймын шамамен. Жақсы. Иә, осы ретте қымбатты көрермен тағы да естеріңізге сала кетейік. Алдағы күндері, яғни 7-ші, 8-ші қаңтарда сағат 20:00-де Әлкей ғұлама ғұмыр телехикаясы сіздердің назарларыңызға ұсынады. Қазақтың аса ірі көрнекті ғалымы жайындағы бұл телехикаяны міндетті түрде тамашалауға өздеріңізді шақырамыз. Енді бүгін студиямызға келіп, осы атқарылған жұмыстарыңыз жайында біраз келелі әңгіме өрбіткендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Мұрат аға, енді көрерменге өзіңізден таңғы тілек болса, осымен сұхбатымызды қорытындылауға болады. Ал енді әрбір таңымызда бейбітшілік есіп тұрсын. Әрбір атқан таңымызда осы өзіміздің, еліміздің, жұртымыздың амандығы болсын. Соны тілейміз. Асеке? Осы бір жыл бұрын ғана жалпы бейбітшіліктің қадірін қатты түсінген сияқты қазақ елі. Сондықтан айтатын сөзіміз ел аман жұрт тыныш болсын. Одан артық бейбітшіліктен, тыныштықтан артық қазаққа керек ештеңке жоқ деп ойлаймын. Аман болайық ең бастысы. Қымбатты көрермен, біздің студиямызда қонақта болған актер, режиссер, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Мұрат Ахманов ағамыз және актер, әнші Әсет Есжан. Таңшолпан бағдарламасының Алматы студиясы бүгінге осы тұстан өзінің жұмысын қорытындылайды. Қазір енді елордамыздағы, астанамыздағы әріптестер сөз тізгінін өздеріңізге ұсындық. Әріптестер?